Ей, ана носкилерін тауып қойдым. Е, айуан, айуан, бұтыма бірдеңе берсей, табайық, шалбар екен, шалбар. Біздің үйдегілер тойға баратын кезде. Ей, ана қалпағыңды тасташы. Осыны киіп барам, шәкіл демеші. Ей, халал той ғой, тақияны кисей. Тақияны кимей, бір рет шәйнек киіп қалып, тақиядан ұялып оттым ғой, аузым құрап, ұялып өлдім ғой. Соңында баса беріп. Е, бошан қатын, әлі киінбегенсің ба? Ай, немді киемін? Дамбалымды кимең. Көйлегін кисе бір реттегі. Оны ана тойға киіп қойғанмын. Аш, бір кисең, екі жерде киюге болмайды. Не, аптекадан алып па? Кисе, бұтыңа сорлау. Е, бошан. Ойбай, мынаны киейін деп жатсың ба? Адресі бар әдемі көйлек қой. Ей, сорлы, мына жастан өтіп кеттің ғой, болды ғой. Мынаны киетін өзі қыздар болады ғой. Саған ірті-кірті құшы бар ей. Е, немді киемін енді, немді киемін? Ой, бармаймын мен тойға. Ана тойда әншілерді көріп, жемді көрген тауық құсамай жүгірмеші, албасты, жабайланбай. Ұялғанмай бір ретте Ернар Айдарды көргенің ерні 1 метрден созылды ғой, сол дол. Ай, Кәмшат Жолдыбаева келеді дейді. Ә? Ана тойда тамада ойын ойнататын кезде жанына желбілдеп барып алмашы. Бір ретте анау Тефаль үшін тверк береді ғой ортада почти. Манта барып бітсе, не істейсің? Егер билейтін болсаң, бар ғой, иә, мынаны шешемді, официантпын деймін. Танымаймын мынаны.